Сәлем оқырман, Сәулесін арнасына қош келдің. Бүгін үй жағдайында әжімге қарсы маска дайындайтын боламыз. Ендеше видеоның соңына дейін көріңіздер. Ендеше бізге ыдысымызды дайындап аламыз алдын ала. Сутегі тотығы 3%, яғни перекис водород міндетті түрде 3% алыңыздар. Және ашытқы ыдысымызға 3 шай қасық перекисімізді құйып алып, артынан 2 шай қасық ашытқымызды салып жақсылап араластырамыз. Араластырған кезде көпіршіктер пайда болады. Ол сутегіден жасалған соң сонда көпіршіктер пайда болады. Қорқудың еш қажеті жоқ. Жақсылап араластырып, бетімізге 15 минут жағамыз. Бұл масканы айына 3-4 рет жасасаңыздар керемет нәтиже береді. Мен жағуды бастадым. Бетіме жағудан алдым, қолыма проба жасадым. Себебі көбісі айтады, сутегі қалай бетке пайдалы, ол зиян емес па деген сұрақтар туындауы мүмкін. Ең алдымен мен қолыма проба жасап көрдім. Деді міндетті түрде проба жасап көріңіздер. Ал бисмиллах деп маскамды жағуды бастадым. Маскам жақ болған соң 15 минут бесте ұстайтын боламыз. Содан соң жуып, кремімізді жағып аламыз. Мен көшеге шығып жатқан соң SPF крем жағып, бетіме кішігірім массаж жасадым. Сізде массаж жасап тұрыңыздар бетке, онда пайдасы мол. Сіздермен болған Сәуле, назарларыңызға рахмет.